Армысыздар, қадірлі көрермен, тікелей эфирде әдеттегідей сырласайық. Бағдарламаның бүгінгі тізгіншісі мен Арайлым Жолдасбай. Бүгінгі эфирдің тақырыбы психосоматикаға арналады. Күйгелектіктен өзімізге біз қандай ауру тілеп аламыз, ағзамыз бізге қалай тіл қатады, осыдан қалай құтыламыз деген сұрақтарға біз жауап береміз. Осы сұрақтарға бізге жауап беретін қонақтар студиямызда психолог, психосоматик Алияш Есенмұратқызы және онкомамолог, УЗИ дәрігері Айжан Жоламанова. Қош келдіңіздер. Алияш ханым, әуелі өзіңізден бастасақ, бүгінгі тақырыпқа байланысты психосоматика дегенді қарапайым тілде халыққа түсіндіріп берсеңіз. Психосоматика дегеніміз көбісі психоматика деп те шатастырып жатады негізі, бірақ психосоматика дұрыс айтылуы, психа деген біздің жан тәніміз, психология дегендегі сияқты, сома деген грекше ол біздің тәніміз. Былайша айтқанда сыртқы факторлар, иә, сырттағы болып жатқан негативтер, сырттағы болып жатқан әртүрлі факторларға біздің денеміздің әсері, симптоматика болып шығуы, мазастануға қарсы, негативке қарсы шықпаған эмоция, аузымыздан сөйлей алмай қалған, айтылмай қалған сөздер, оның бәрі денеміздің бір жерінен ауру боп тесіп шығуын психосоматика деп айтуға болады. Ол негізгі психосоматика медицинаның, медициналық психология болып есептеледі, өйткені жаңа айтып кеткендей, әрбір сырттағы болып жатқан факторға біздің денеміздің әсері. Именно ауру боп шығу, жауап беруі. Ал психосоматикалық аурулар, мәселен, қандай аурулар олар? Көп кең тараған? Негізі, жалпы всемирный ВОЗ деп айтып жатамыз ғой, бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының айтуы бойынша 70%-тен аса аурулардың себептері негізі, түп тамыры негізі психосоматикалық себептер деп айтып жатады. Менің өзімнің практикамда 90%-ы көп аурулардың проценті, көп аурулардың себептері психосоматикалық себептер болып табылады. Оның ішінде біз көп кездесіп жүрген кейін кездегі біздің аллергия, ол бұрынғы кездері болған жоқ, қазір қаптап кетті, иә? Көбінде сезонный аллергия болып жүреді. Болмаса қазіргі болып жатқан онкология бәрінің басынан өтіп жатқан, екінің бірінің басында бар енді, Алла одан сақтасын. Болмаса жаңағы кисталар көбінде болып жататын. 90% мен маған келген клиенттердің 90%-ның ең негізгі мәселелер осы аурулар төңірегінде болып келеді. Түсінікті, Алия ханым. Айжан ханым, енді сіз өзіңіз дәрігерсіз, медицинаның осы бір саласына сіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы сіздің тәжірибеңізде осы психосоматика саласына жүгінген кездер болды ма? Әрине. Негізінен медицина жағынан айтатын болсақ, онкология көп факторлар, иә, онкологияға келетін факторлар өте көп. Психосоматикаға көп дәрігерлер назар аудармайды. Негізінен бұған назар аударған дұрыс. Біз көбінесе мысалы мамолог ретінде пациенттер келеді гиперпролактинемия деп атаймыз. Ол пролактин, то есть омыраудың өзінің гормонының жоғарылауы. Нормада ол жаңағы жүкті әйелдерде және де емізіп жүрген әйелдерде жоғары болып тұрады. Ол қалыпты жағдай болып есептеледі. Ал жаңағы мысалы омырауында патологиясы бар науқастарда да жоғарылайды, иә? Бұның себебін анықтаймыз. То есть белгілі бір дәрі ішкен кезде болуы мүмкін. Мысалы ісік болған кезде, неде бас миында ісік болған кезде болуы мүмкін. Осындай міне факторлардың барлығы осындай ауруға әкеледі. Бірақ бұл себептер жоқ болатын болса, біз уже психосоматикаға үңілуіміз керекпіз, міндеттіміз. Адаммен сөзге тартып, оған наводящий сұрақтар қойып, жаңағы оның психикалық деңгейін, жаңағы психикалық жағдайын анықтауымыз керекпіз. Не үшін? Себебі осы фиброзно-кистозная мастопатия деп атайды. Омырауда ұсақ кисталардың пайда болуы, бұның барлығы стресстік фонда да болуы мүмкін. Тек қана гормональды бұзылыс дейміз, белгілі бір дәрілерді ішу кезінде, қалқанша бездің мысалы аурулар кезінде гипотиреоз деп аталады. Осындай кезде де болады. Бірақ бұлардың барлығы жоқ болып тұрған кезде психосоматиканы көру керек, сөйлесу керек, сөзге тарту керек пациентті. Жиі әйел адамдарда мысалы өзінің эмоцияларын шығара алмай жатады. То есть айтады ғой, жылағым келеді, ком в горле дейді. Бұл эмоцияны біз шығаруымыз керек. Бұның барлығы вот этот ком в горле оборачивает бізге өте жаман болып, таяқ болып тиетті. Ком в горле дегеніміз не? Ол спазм, мышцалардың, бұлшықеттердің спазмы. То есть бұл кезде жаңағы қан айналым бұзылады, иә? Қалқанша безде қызмет бұзылады, енді по медицинскому түсіндірген кезде. Иә, медициналық жағын айта бересіз, иә. Осында өзгерістер туындайды, иә? Содан кейін уже гормондардың ауытқуы.
туындайды. Бұл гормондардың ауытқуы салдарынан омырау как орган мишень өзіне бүкіл гормональды бұзылыс, бір гормональды бұзылыс болса болды, омырауда белгілі бір өзгеріс пайда болады әйел адамда. Әйел адамда негізінен аурудың барлығы гормоннан, стресстан, и белгілі бір ағзаның бір ауытқуы болса, омырауда уже ақырында өзінің қызметін бұза бастайды. Осындай менде бір яркий пациент болды, 9 жылдай ма, сондай ұзақ уақыт бойы гиперпролактинамиямен наблюдация еткен басқа дәрігерлерде. Периодически, то есть ол емізбей жүрген әйелде, сол емізіп жүргендегі сияқты гормонның жоғары болуы. Бұл бір жағынан ол стрестік гормон деп те атаймыз оны. Пролактин және де кортизол деген гормон бар. Вот сол әйел 9 жылдай ма дәрігерлерде қаралған, периодически бұл пролактинді төмендететін дәрілерді ішкен, эффект болған уақытша бірақ. Оны тоқтатқаннан кейін қайтадан гиперпролактинемия. Маған келген кезде уже омырауында әжептәуір өзгерістер болды. То есть кисталар болды, ұсақ, ірі кисталар, расширенный протоки болып келді маған. Органикалық, то есть уже органикалық патология туындады. Содан кейін не істедім мен? Қайтадан барлығын тексере бастадым. Бас миын МРТ-ға түсірдік, микроаденомалар болған кезде, мысалы, сондай патология болуы мүмкін. Қалқанша безін тексердік. Содан кейін басқа дәрілер іштіңіз ба, жоқ па, барлығын выяснять еттім. Потом түріне қарасам, бір өмірден түңілген адамдар болады ғой, сондай бір депрессивный, көзінде от көрмедім да мен. Содан кейін ақырын уже сөзге тарта бастадым. Не болды сізге? Қандай бір өзгеріс болды ма? Бір стресс бастан өттіңіз ба? Или балалық шақта белгілі бір не болды ма? Травма болды ма? Вот это вот детская травма. Сол кезде уже ақырын-ақырын жылап, ішіндегі бүкіл нәрселерді ақтара бастады. Аяғында енді көптеген өзгерістер бар екен. То есть психология жақтан, то есть өте көп пробелдар бар. Ата-анасы жағынан жаңағы жақсы көрмеу. Сол жақтан уже басталған, көп ұрысқан ба, содан кейін уже өсе келеде көп деген жұмысы да ұнамайды екен, күйеуі де ондай емес екен. Күнделікті бір өмір өзіне бір тура бір қиналып жүрген адам бар ғой, барғысы келмейді жұмысқа, барады бірақ амал жоқтан. Осындай бір жағдайлардың барлығы осындай өзгеріске әкеледі, то есть сол гормон жоғарылап кетеді. Ол үшін не только омыраудың гормоны деп есептеледі, ол стресс гормоны, бір жағынан былай, бір жағынан былай. Содан кейін кортизол деген гормонды да тексердім, жоғары болып тұрды, 900-ге дейін шығып кеткен, ол вообще нереальный цифрлар. Содан кейін не дедім ол кісіге, психологқа барыңыз дедім. Ең біріншіден өзіңіздің ойыңызды өзгертуіңіз керексіз дедім. Бұның барлығын жаңағы түсіндіріп болғаннан кейін ол кісі психологқа барды, бір жыл ма, бір жарым жылдай психологта қаралды. Содан кейін уже келгеннен кейін ақырында пролактин 2-3 айдан кейін төмендей бастады. Нәтиже сонда болды. То есть осы ішкі жан дүние өте маңызды біз үшін. Бұл стрессті гормондар төмендеп тұру керек. Өзінің нормасынан шарықтап кетпеу керек. Бұған өте үлкен назар аудару керек. То есть күнделікті өмірде біз өз эмоциямызды бақылап отыруымыз керекпіз. Негативті эмоция болса, өз-өзімізді жеңуіміз керекпіз. Бұған поддаваться етпей, то есть бір жағдай жасауымыз керекпіз. Бұл эмоцияны шығару керек па, или өзіңді басу керек па, то есть бұған әсер етпеу керек та организмге. Әрі қарай органикалық патологияға ұласып кетпес үшін. Вот осылай. Айжан ханым, Алеш ханым, осы айтып жатырған жаңа әйелдер арасында жиі кездесетін кисты деп жатыр, миома деп. Осылардың психосоматикалық себептерін өзіңіз толығырақ айтып кетесіз ба? Жаңағы ханым, дәрігер ханым айтқандай, кистаның негізгі себептері ол түйін болып есептеледі. Түйін ғой былай айтқанда, ол үнемі өзін түйіндеп ұстауы, үнемі өзінің сыртқы факторларға қарағанда өзін қатты ұстауы. Сосын тағы бір себебі ер адамға деген реніш болуы мүмкін. Ол ер адам, оның әкесі болуы мүмкін, бала кезден келе жатқан өзінің өкпесі болуы мүмкін, ағасы, інісі болуы мүмкін, болмаса қазіргі өміріндегі жолдасы болуы мүмкін, өзінің шықпай қалған эмоциясы. Иә, өйткені бізде көбінесе молчание золото дейді, үндемей жүр дейді, келіндерді көбінесе басады. Иә, бізде келін, бізде менталитетте келіндерді басады. Көбінесе жас түскен келіндерде бір екі жылда байқасаңыздар киста пайда бола бастайды. Өйткені сен сөйлеме, сен әлі саған сөз берілген жоқ деген сияқты. Ол уже барады да жаңағы түйін, ол түйін барып мына жерден қысу мүмкін, зоп боп жаңағы дәрігер тілмен айтқанда. Болмаса жаңағы киста боп ол омырауға барып киста болуы мүмкін, ол төмен қарай киста болып түсуі мүмкін. Ол ер адамға деген көбінесе өкпе реніш болып саналады. Ал миома дегенге келетін болсақ, миома көбінесе тоже түйін ғой. Ол қазір бізде қоғамда әйел адамдардың өзін ер адам сияқты ұстауында
негізгі причинасы, өйткені бала шағасын асырау керек, ешкімнен қалдырмай, өзде ешкімнен қалмай қыдырып кейіну керек, баратын жерінен қалмау керек, төлеп жатқан кредиттар өзінің шамасына қарамай, тауып жатқан ақшасына мол болғаннан кейін, өзінің шамас, өзінен шамадан тыс еркектің функциясын жүгін алып алғаннан өзіне. Әлеш ханым, қазір телефон бар екен, жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Орал қаласына хабарластым. Иә. Сұрағыңызды айта қойыңыз. Сәлеметсіз. Мен осы бір айдай бұрын пневмониямен ауырып шықтым. Сол кезде менде стресс болды. Мына пневмониямен ауырғанда. Содан кейін стресс алғаннан кейін бір 10 күнде емделіп шықтым. Емделіп. Ауруға тез беріп қойғасын ба, бір сразу не істеп кетті менің ауруым. Өз-өзімді управлять ете алмай қалдым. Содан кейін 10 күннен кейін үйге шығарды. Пневмонияның үрлері басылды деп. Бірақ мына до сих пор бір айдан астада мына кеуде тұсым, мына волноваться етсем, бір сөзге келіп қалсам, не болмаса өзіммен өзім жүргенде мына кеуде тұсым қысып жүрегім соғады. Сосын мына адамның омыртқасы таз болады ғой. Сол жерім всегда тітіркеніп тұратын ондай. И сосын қорқыныш пайда болады. Просто так. Яғни сізде сондай аурулар белгі бере бастады. Андай дыханием нашарлағасын, бір не болып менде өліп кетем ба деген қорқыныш. Қазір менде ондай қорқыныш жоқ, бірақ денемдегі қорқыныш басылмайды. Жақсы, құрметті көрермен, қазір сіздің сұрағыңызға мамандар жауап береді. Бұл жерде жаңа айтып кеттік қой, сыртқы факторлар, иә, психосоматика. Бұл енді пневмонияны негізгі психосоматика дегеніміз, бірінші кез келген аурудың симптомдары пайда болса, көріп отқан көрермендер болса, міндетті түрде бірінші дәрігерге қараламыз. Дәрігерден кейін объективті дәрігерлер ешқандай жаңағы дәрігер ханым айтып кеткен ешқандай себептерін таппаса, ол кезде барып психологқа жүгінуге керек болады. Өйткені денсаулық маңызды, иә, бізге Алладан келген аманат болғаннан кейін денсаулық бізге маңызды. Сол үшін бұл жерде пневмонияға келетін болсақ, былтырдан бері, иә, ковид мәселесі, пневмония мәселесі, бұл деген қазір бүкіл әлемді қозғап жатқан, бүкіл әлемді шайқап жатқан нәрсе болғаннан кейін паника мәселесі қосылып жатыр елдерге. Стресс болған кезде енді атынан ол аурудың аты шыққаннан елдер уже стресс параллельно жүріп жатыр. Елдерде панический атака қосылып жатыр. Өліп кетем деген қорқыныш, ол стресс баяғыдан жиналып, накапливаться етіп, жиналып келіп, мынау ауру болған кезде тесіліп шығып жатыр ғой. Пневмонияның психосоматикасына келетін болсақ, жан жақтан қысым алған кезде болуы мүмкін. Там жұмыста болуы мүмкін, болмаса коллективте болуы мүмкін, үйде болуы мүмкін. Қысым, иә, өкпе болғаннан кейін, өкпе маған дышать не дают, как бы саған өкпеңді тыныс алуға бермеді деген одышка деген пневмония дегеннің психосоматикасы. А бұл жерде стресстің параллельно жүруі, сол қорқынышпен параллельно жүруі, сол әлемде болып жатқан жағдайға байланысты болуы да мүмкін. Стресс пайда болған кезде бізде жаңағы дәрігер ханым айтқандай бізде гормондар қосыла бастайды. Гормондар бұзыла бастайды. Ол гормондар андай төтенше жағдай жасап кетеді, былайша айтқанда, біздің тілімізбен айтқанда. Әр органымыз, жүрегіміз қағып кетеді, давлениеміз көтеріліп кетеді, бүйректеріміз қысып кетеді деген сияқты бізге төтенше жағдай жаңа гормондар жасайды, жаңағындай бұзылысты. Ол нәрсені егер өзіңіз оның ауытқудың сондай психологиялыққа жақындау екенін біліп тұрған болсаңыз, себебін анықтасаңыз, психологтарға барып себебін тауып кішкене жеңілдік табады деп ойлаймын. Яғни оның терапиясы сол психологқа жүгініп, иә, бірінші әуелі психологқа жүгінуі. Өйткені пневмонияның жаңағы мен айтқан ғана себебі болмауы мүмкін. Оның бір аурудың негізі мынандай ғана себебі, содан ғана аурасың деп айта алмайсың. Психосоматика бұл жерде ауруға да байланысты емес. Бұл жерде жаңағы ханым айтып кеткендей, бала кезден келе жатқан біздің травматикалық ситуациямыз, былай тілмен айтқанда, мысалға аллергияны айтатын болсақ, иә, мысалға қазір мен жалпы тілмен түсіндіріп кетейін, елдерге түсінікті болсын. Аллергияны алатын болсақ, көбіне көктемде, күзде қозады елдерде. Не үшін? Енді ол әрине дәрігерлік жағдайда, медициналық жағдайда бар, иә, определенный бір аллергенге аллергиясы, бірақ көбінесе көктемде, күзде адамда бір қандай да бір өмірінде бір өзгеріс, иә, бір травматикалық жағдай, негатив әкелетін жағдай, стресс әкелетін жағдай, уайымға түсіретін жағдай болса, оны біздің психикамыз есінде қалады. Любой сондай травматикалық жағдай бала кезде, иә, біздің психикамыздың есінде, ол психикамыздың есінде, бірақ анау түп сананың түбіне тығылып қалды. Біз психикамыз сау адам болғаннан кейін оны ұмытып кеттік, өйткені каждый стрессті біз жинай беретін болсақ, әр адам жынданып кететін еді. Сондықтан бізді психикамыз оны барады да түптің түбіне жасырып тастайды. Сосын кейін бір определенный бір период времени өткеннен кейін ол
ситуация, сол травматический ситуация, стресстік ситуация, өміріңізде қайталанатын болса, сол нәрсеге психика қайтадан жауап береді та, депрессияға түседі. Қайтадан... Осы жерден тағы сөзіңіз үзе тұрайық, телефон бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба. Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Есіңіз... Маңғыстау, Ақтау қаласынан хабарласып тұрмын. Иә, есіміңіз? Есім Айсұлу. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сұрағым кешке қарай менде страх болады да, қорқыныш. Иә, соның себебі не дейсіз бе? Сонда қалай жұмыс? Иә, иә, соның себебі не деген екен? Мен мына валерианка ішем, одан азымас қойғандай болады, бірақ постоянно страхта жүремін да, страх болып тұрады, постоянно қорқыныш қа. Басқа еш жеріңіз ауырмайды ғой ағзада? Жоқ, Аллаға құдай сақтаға иә. Жақсы түсінікті, қазір сауалыңызға жауап береміз. Түсінікті, бұл кісінің сұрағын ұмытпаймыз. Жаңа бірінші телефондағы кісі айтқан еді, кеуде тұсым ауырады деді. Бұл кісіге ең біріншіден не істеу керек? Негізінен пневмония 10 күн емделу деген ол өте аз срок, потому что пневмония дегеніміз ол белгілі бір стадиялардан өтеді. То есть эксудация стадиясы, әрі қарай пролиферация стадиясы, то есть оны рубцевание болғанның өзінде әрі қарай түбімен жою керек та бұл процесті. 10 күндік лечение ол аздық етеді негізінен. Физиолечениемен толықтыру керек обязательно. Терапевтке ең біріншіден бару керек ол кісі. Қаралу керек, әрі қарай, может быть, дополнительно қайтадан лечение назначить етеді, әрі қарай барлығы жақсы дейтін болса, онда белгілі бір страхпен өзі жұмыс жасау керек. То есть қайтадан ауыр қалам ба деген, может быть, қорқыныш бар мекен. Бұл қорқынышты былай түсіндіруге болады. Негізінен ол медицина тілмен ол парасимпатикалық нерв жүйесі бізде қозады, то есть бүйрек үсті безінен адреналин, норадреналин деген гормондар бөлінеді. Вот сол салдарынан бізде жүрек қатты қағады, ентігу пайда болады. Ол бірдеңкеге, мысалы, үйреленген кезде, қорққан кезде осындай реакция береді. То есть панический атака деген нәрсе осы неврологиядағы. Бірақ ол кісінің жаңа кеудесінің ауыратындығы ешқандай жаңасыз. Кеудесінің ауыратындығын терапевтқа барып айту керек обязательно. Әуелі солай анықтап алу керек. Бірден болжауға болмайды, оның бір орны. То есть, органикалық патологияны жоққа шығарғаннан кейін өзімен жұмыс істеу керек. Бізде антидепрессанттар бар, психотропты, седативті, мысалы, үйді жағдайында спокойно седативті дәрілерді, навапасит, вамилан деген өте көп. Магний B6 дәрілерін ішуге болады. То есть, өзін кішкене тыныштандыруға. Екінші көрерменнің сұрағы да страхқа, қорқынышқа байланысты болды, иә? Сіз оған не дейсіз? Ол жаңағы мен алдыңғы сұрақта жауап бергенде, ол кісі мүмкін тоже бала кезде бір какой-то периодында өмірінде бір қараңғымен, қараңғылықпен байланысты бір жағдайат болуы мүмкін, бір жағдай. Мысалға бір нападение болды деп айтайық, иә? Мысалға мен оны қазір енді трубканы қойып тастады, олар сені негізі тауып болғаннан кейін барып, қорқыныш не себептен шығып жатқаннан кейін барып, оны психологпен жұмыс істеу керек болады. Егер ол оның осылай өміріне как бы мешать етіп жатса, иә, өмір сүруіне, күндегі бала шағасымен қарым қатынасы, күндегі қарым қатынасына кері әсерін беріп жатса, міндетті түрде психологқа барып қаралу керек болады. Иә, күнде кешке қарай жүрегім қағады, қорқамын, дәрілер ішемін деп айтты ғой. Бұндай пациент медицина жақтан, иә, қалқанша безді тексеру керек. Тиреотоксикоз. Иә, тиреотоксикоз деген патология болады, то есть қалқанша безде переизбыток гормонов. Гормондар мысалы аз болуы мүмкін, көп болуы мүмкін, нормада тұруы мүмкін. То есть соны тексерсінен ең біріншіден сол қалқанша безді тексеру керек. То есть көп болған кезде гормон жүрек қағады, қорқыныш ұялауы мүмкін, осындай вот патология туындайды. Себептер, белгілер. Ең біріншіден эндокринологқа барып, ТТГ, Т4, анти-ТПО деген гормондарды тапсыру керек. И УЗИ щитовидной железы. Консультация эндокринолога. Өту керек. Міндетті түрде. Түсінікті. Жаңағы әйелдер арасында кездесетін ауру деп жатырмыз ғой. Сіздің салаңыз сол жаңағы ауруларды зерттейді. Парақшаңыздан оқыдым. Сіз кейбір ауруларды операциясыз емдеуге болады деп жазыпсыз. Және тәжірибеңізде қолданады екенсіз. Бұл туралы айтыңызшы. Операциясыз көбінесе жаңағы абсцестарды, бүгін вот бір пациентка болды, абсцесс, гнойное образование, бұрын қалай по старинке жаңағы хирургиялық методпен кеседі, содан кейін дренаж қояды, он шақты күн оның жүреді, рубец жазылғанша, иә, шов жазылғанша рубец болып. Бұл бұрынғы әдіс болып есептеледі. Қазіргі кезде көп дәрігерлер оны қолдана бермейді. Бұл жаңа методика болып есептеледі. То есть біз шприцпен аспирация жасаймыз, бүкіл гнойникті ішіне кәдімгі внутривенно салатын, внутримышечно салатын шприцтар 10 граммдық, 20 граммдықпен, сонымен гнойды аспирация жасаймыз, ішін
полностью откачивать эти МЗД, содан кейін антибиотик пен жуамыз. Противовоспалительный дәрімен. Сөзіңізді осы жерден өзі тұрайық. Екі телефонға да хабарласып тұр екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Жүрегім түнде ауырып, дем жетпей ауырады. Мысалы, ол ренжіспен бола ма? Жоқ. Біреуге ренжісіп, сондай болғанда бола ма? Сұрақтарыңыз бар ма? Қай кезден басталды? Бұл қай кезден бастап болды? Және сіздің жасыңыз қаншада, апа? Мен 49-дамын. Осы 3 ай болды ғой. Жақсы, апа, түсінікті. Екінші хабарласқан көрерменіміз бар екен, онында қосайық. Саламатсыз ба, тікелей эфирдесіз? Қай қаладан хабарласып тұрсыз, есіміңіз кім болады? Саламатсыз ба? Мен сәйін егедім, Айжан қамына сұрағым бар еді. Есімім Мақпал болады, Алматы қаласынан. Мен балам қазір бір айда, соның ғымаудан шаққан дегедім. Соның шығарылғанда неген абай болу керек. Немесе оның талдары қандай болу мүмкін, қандай аурулар болу мүмкін деп сұраймын. Түсінікті, рахмет. Бірінші қонақтың сұрағынан бастайық. Сізге қатысты болды ғой деген. Бірінші сізден бастайық. Иә, бұл егер психологиялық тілмен айтсақ, панический атаканың белгілеріне ұқсайды. Өйткені түнде басталатын болса, алдыңғы сұраққа да ұқсайды. Негізі қараңғыдан қорқу, қорқу үнемі жүрек қағу жаңағы дәрігер ханым айтып кеткендей гормондарды қозғаған кезде төтенше жағдай болып кетеді дедім ғой, денеде, ағзада. Ол ренішке дененің әсері, иә, болып жатқан жаңағы бір какой-то бір ситуацияға, жағдайатқа оның әсері, ол панический атака болып, бұрынғы өмірінде өтіп кеткен нәрсені қайтадан қайталанғаны, қазіргі өмірінде ол қараңғылықпен байланысты болса, егер мені қазір тыңдап отқан болса, өз есіне түсіріп көрсін, бір определенный бір қандай да бір жағдай, қараңғылықпен байланысты жағдай оның өмірінде өткен деген нәрсе болады. Егер психологиялық тілмен айтқан болсақ, оның әрине бір сөзбен қазір бір нәрсемен ғана айтуға мүмкін емес, бірақ жалпылама айтқан кезде сол нәрсемен себеп болуы мүмкін. Біріншіден 2-3 ай ғана болды демей, міндетті түрде бірінші ол дәрігерге қаралу керек болады. Өйткені мүмкін 49 жасында жаңағы 49 жас климакс жасы емес, біріншіден ол кардиологқа бару керек. Сондай жағда болуы мүмкін. Начинай стенокардия деген бар. Түнгілік уақытта мазалайтын жаңағы жүрек қан тамырлары арқылы жүрекке қан дұрыс бармаған кезде ИБС деп аталады. Ишемическая болезнь сердца осындай түнгілік уақытта симптомдар беруі мүмкін. Поэтому в первую очередь кардиологқа барсын. Кардиологқа барып тексерілу керек. Түсінікті. Сіздің алып қосарыңыз бар ма? Иә, сол бірінші егер кардиологтың болмаса жаңағы гинекологтың деген сияқты врачтарды өткеннен кейін егер қайталана беретін мәселе болса жаңағы успокоительный деген невропатологқа барып сондай процедурадан өткеннен кейін қайталанада беретін жағдай болса онда міндетті түрде психологқа қаралу керек болады. Объективті себебі табылмаса, иә. Ал екінші көрерменнің сұрағы бойынша баланы омыраудан шығару. Баланы қалай омыраудан шығарамыз? Екі әдісі бар да. Көбінесе менің пациенттерге рекомендовать ететін, ұсынатын әдісім ол жаңағы ешқандай стресссіз біртіндеп омыраудан шығару. Бала да үйренеді, то есть әйел адамға да өте жеңіл. Ең үлкен қателік аналардың жаңағы омырауын байлап тартып тастау. Олай істеуге болмайды. Неге дейсіздер ғой, байлаған жерден жоғары жерде сүт қатып қалады. Өте жиі сондай проблемамен келеді. Омыраудан шығарайын деп едім, и лактостаз болып келеді. Кейбіреуі жүріп қалады, маститке айналып кетеді. Соның барлығын болдырмас үшін жаңағы омырауды байламау керек. Ол уже ескіріп кеткен әдіс. Омырауды байламаймыз. Не істейміз? Бір кормлениядан бастап, мысалы, күндізгі кормленияны біреуін алып тастайды. Мысалы, таңертең тұрады, баласын емізсін. Әбетте емізбесін. Если тамақ ішетін бала болатын болса, кәдімгідей общий столдан тамағын берсін. Уже түстен кейін ұйқыға кеткен кезде емізсін. То есть осылай бір кормленияны алып тастағаннан кейін 4-5 күндей осылай бала қалыптасып үлгерсін. Содан кейін дневное тағы екінші кормленияны алып тастауға болады. Белгілі бір тамақпен ба, сүтпен ба алмастырсын. То есть бір айлық емес, бір жас бір ай деді ғой деймін. Иә, бір жас бір ай. Бір жас бір ай. Біртіндеп, то есть осылай исключать етеміз дневное кормление. То есть түнгілікке ғана ауысу керек. Содан кейін түнгілікті тоже осылай ақырындап түнгіліктен ауысамыз. Оған 2 айдай уақыт кетеді. Бірақ бала ақырындап қалыптасады, кәдімгі тамаққа үйреніп үлгереді, и ана да ешқандай бір стресссіз.
Өте жақсы, өте жақсы, иә. Егер де бір медикаментозды бір показания болатын болса, ауырып қалса, срочно шығару керек болатын болса, онда уже таблеткаларға, то есть дәрге жүгінуге де болады. То есть әйел адам уже дәрі ішеді. Ол қандай дәрілер? Немесе оны дәрігерге? Оны мен айта алмаймын, ол приемға мамологқа бару керек. Мамологқа бару керек, специальный дозировкаларын айтады, түсіндіреді, сол арқылы жаңағы ана ішуі мүмкін. И бала ақырындап біреудің қолында бола ма, потому что оны істеу өте қиын негізі. Бала стресске ұшырайды. Осында екі жолы бар да. Осы стресс деп жатырмыз ғой, сол жағын қалай алдын алса болады, жаңағы уайымдап тұр ғой анам, баласын ғұмырдан шығарғысы келеді. Бұл кісі медициналық жағын айтты. Енді осы жерде стресс бар, ана жағынан да, бала жағынан да. Осы жерде өзіңіз кеңес айтсаңыз. Біріншіден ананың бұндай мәселемен хабарласқан қуанып тұр, өйткені көп аналар оны жаңағы мәселе деп қарамайды, жаңағындай баратта байлап тастайды, баланы бір күнде шығарып тастайды. Ол балаға үлкен стресс, әрине балаға да стресс, әйелдің өзіне де стресс, денсаулығына да стресс. Сондықтан өзі психологически дайын болу керек. Балаға бір жас болса да, ол көп нәрсені уже түсіне беретін возрастта, сондықтан ақырын оған да айта беру керек болады. Тілмен, сөзімен түсіндірсе, бала түсінеді. Тағы да телефон бар екен, бейін жібеңіз. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе. Қай қаладансыз, есіміңіз кім болады? Алматы қаласынан Замира. Иә, сұрағыңыз. Май айында түсік тастадым. Бұдан кейін ішінде бір нәрсе қалып кетті деп дәрігерлер маған солай айтты да, кровотечение боласы деп. Сосын мен қорқа бердім, содан менде бірінші панический атака болды жазда. Сосын мен мән бермей жүре бердім, уже сентябрь айында қайталанды ол атака. Сосын мен невропатологқа бардым, дәрілер жазып берді, жақсы болдым, бірақ жаңағы аталанама деген қорқыныш қалып қойды. Сосын маған ол айтты, сен жаңағы депрессияға түскенсің, антидепрессант іш деп. Мен антидепрессант ішкім келмейді, бірақ сонда да жаңағы қорқынышым әлі де бар. Психологқа барсам қоя ма деп едім, кеше бір рет психологқа барып едім, нәтиже болмады. Енді бір рет бір барғаннан болмайтын шығар. Енді сол сұрағым жаңағы антидепрессантты ішсем бе екен, әлде жаңағыдай шөп дәрілер бар дейді, сонда ішкен дұрыс па? Антидепрессант жаңағы не деп шеді анандай тікей тастай алмай қаласың деген нәрселер растап болып тұрайын деп едім. Жақсы түсінікті. Сіздің сауалыңызға екі маманымыз да қазір қатар жауап береді. Я Алиша. Бұл жерде жаңа ең бірінші мәселені айтып кетейін. Психологқа барғаннан кейін бір күнде бір мәселені шеше салу деген өте қате ұғым. Өйткені мысалға дәрігерге барсаңыз да бір приеммен шешілмейтін мәселе, психологтың приемында да сондай. Әркімнің жағдайына қарай, әркімнің запросына қарай ол мәселе 3 айдан 6 айға 1 жылға дейін болуы мүмкін. Сол мәселені есте сақтасаңыздар екен, сосын сіздің ситуацияңызда ол бірақ нәрсемен ғана байланысты емес, значит сізде потеря деген мәселемен болуы мүмкін. Енді алдыма келген адам болмағаннан кейін тоже мен оны бүйтіп болжап қана айта аламын, өйткені түсік тастаған ол потеря болып тұр ғой. Для нее это потеря. Ол кішкентай әлі туылмаған бала болса да, ана үшін любой негізі адам үшін кез келген потеря деген нәрсе ол стресске алып келетін мәселе болып келеді. Сондықтан стресс мәселесінде басқа да потерямен жұмыс істеу керек болады. Стресс мәселесі бұның бәрі панический атакаға алып келіп тұрса, ол антидепрессант қабылдай ма қабылдамай ма, ол енді дәрігердің құзырында болу керек. Ал психологқа барып себебін тауып емделем десеңіз, болмаса дәріні ішіп сізде организміңіз бұзғыңыз келсе, бұзылуыңыз да мүмкін, иә, дәріден, иә, мысалға. Болмаса өзіңіздің психикаңызды қалпыңызға келтіріп психологтың көмегіне жүгінгеніңіз. Ол енді әркімнің өзінің желаниесіне байланысты, мысалға, иә, болмаса өзінің жағдайына байланысты. Мынаған бар деп біреу үшін негізі шешім қабылдаған. Жақсы. Тағы да телефон бар екен, бұл кісінің сұрағына сіз қазір жауап береміз алдағы уақытта. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, қандай сұрағыңыз бар, есіміңіз кім? Менің сұрағым бар сіздерге. Иә, қай қаладан кім, есіміңіз кім? Бәйдібек ауданы, Түркістан облысынан хабарласып тұрмын. Мен қорыққаннан ба бұрындап келдім де, қорыққанда түнде ұйықтап жатқан кезде сол сұрыянып жүрегім қаттылдап аузыма тығып қорыққанда, түннің бір уағында дірілді. Анау жоқ түнде де өткенде астанаға барып қаралғанда добыңыз да жоқ, жүрегіңіз де таза, сен ас та таза, бірақ жүрегім қаттылдап қорыққанда
Кто-то есть паническая атака, да? Сразу звонок был. Кашан бастал. Кашан бастал, да был. Жағдай сізде, апа. Жасыңыз нешеде өзіңіз? Жасым 61. 2 жыл болды, дейді. Мен жүрегім таза докторға бастам. Ескертінші білмеймін, енді қара жересі басым енді. Алла сипатын берсін де. Дәрігерлер ешқандай себебін таппады ғой, иә? Жүрек қуалап келе жатады. Құрсам жүрегім тартынтап қорқып жатамын да. Түсінікті апа, сіздің сауалыңызға біздің мамандар жауап береді. Бұл жерде енді жаңа алдында айтып кеткендей, дәрігерлер егер объективті себебін таппаса, бұл енді паническая атаканың себептеріне өте қатты ұқсайды. Оның себебін табу үшін міндетті түрде психологқа қаралу керек болады. Егер әрине өзінің психологиялық жағдайын жақсартамын десе, өйткені стресс деген мәселе, былай ғой, аңдар алдына бір қорқыныш болған кезде олар қашады. И жаңағындай оның бүкіл бұлшық еттері жиырылады, жүрек соғады деген сияқты. Адамдарда сондай нәрсе бар. Біз қорқамыз, иә? Бізде тура сол нәрсе адамдарда да қайталанады. Бірақ біз саналы адам болғаннан кейін бізде ол стресске, күйзеліске, депрессияға, басқаға айналып кету мүмкін да. Соның бәрі қосқан кезде состояние, түсінбейтін состояниеге әкеледі паническая атака. Сіз қорқасыз, сіздің жүрегіңіз қатты соғады, сіз қараңғыдан қорқуыңыз мүмкін, сіз көпшілікке шығудан қорқуыңыз мүмкін, сіздің жүрегіңіз аузыңызға мына жерге тығылады, жата бергіңіз келеді, давление көтерілуі мүмкін. Өте көп себептері, көп паническая атаканың. Бірақ сол мәселе неге, қай нәрсе түрткі болды, сол мәселені тауып, одан кейін сол мәселені ақырындап бір жүйеге келтіріп, содан кейін психологтың көмегімен әрине, содан кейін себебін тапқаннан кейін жеңілдік алып келеді. Осы нәрсеге түрткі болатын ортақ себеп жоқ сонда, иә? Әркімде индивидуалды. Әркімнің мінезіне байланысты, әркімнің қабылдауына байланысты. Мысалға бір какой-то ситуацияны бір адам оны жеңіл қабылдауы мүмкін. Бір адам оны, мен осы мәселе маған қиын болды, ой, мен мынаны проблема жасап тұрмын, маған бұл уайым болды, маған бұл мазасыздық алып келді деп, адамның өзінің көңіл күйіне, адамның өзінің мінез құлқына байланысты нәрселер. Бұл негізі психосоматикалық ауруларға алып келетін себептер көбінесе адамның мінез құлқына да байланысты болып келеді. Өйткені қабылдауға байланысты. Бір адам жеңіл қабылдайды, бір адам оны травматический случай қылып қабылдайды. Әркімнің өзінің өткен өміріне де байланысты. Түсінікті, біз бұл тақырыпқа тағы да ораламыз. Алдымен алдыңғы сұраққа жауап беріп кетейік. Екеуі де получается, екеуі де бұл екі кісілер невропатологқа бару керек. То есть жай психологпен сөйлесу аздық етеді. Бұл жерде жаңағы медикаментозды терапия керек. Алдыңғы сұрақта мен түсінгенім бойынша қорқады, иә, бұл дәрілерді ішуге. Қорқудың қажеті жоқ. Бізде мысалы неврологиясы бар балаларға дәл сол дәрілерді почти береді. Біз береміз ғой ол дәрілерді, мысалы қанқысы, ой, несі, давлениесі, внутричерепной давлениесі бар, иә. Осындай балаларға береміз ғой бұл дәрілердің барлығын. Дәл сондай топтық дәрілерді бізге үлкен кісілерге де, натропы дейді, антидепрессанты дейді, ол қысқа мерзімдік уақытқа, оған привыкание болмайды. Дозировкасын дәрігер подбирать етеді, одан жаңағы оны ішіп қорқып деген нәрсе болмау керек та. Себебі оны, иә, бетін қайтару өте қиын болады. Жай сөйлесу ол аздық етеді. Жаңа бірінші кісіге де ответ, иә, ол бару керек, ішу керек, дәрігер жазды ма, оны қабылдау керек. Егер де бұған сомнение болатын болса, услышать второе мнение деген ұят нәрсе емес, ол артық нәрсе емес. То есть басқа специалистқа тағы жүгінсін. То есть басқа невропатологқа тағы көрінсін. Иә, өзін жаңағы нақтылап алу үшін, өз диагнозын нақтылап алу үшін өз дәрілерін, и қорқпай уже іше береді. Содан кейін адаптоген деген өте жақсы баттар бар. То есть айхерб арқылы алуға болады оны. Ашваганда деген, макапируанская өте жақсы. Мысалы әйел адамдар, қазіргі современный әйелдер барлығын үлгеріп қалуымыз керекпіз ғой. Жүгіреміз, бәріміз де сөйтеміз. То есть бұл кезде жаңағы нерв клеткаларын қалпына келтіріп отыруымыз керек. То есть осы адаптогендерді стресске, күйзеліске түспес үшін адаптогендерді арасында ішіп тұруымыз керек. Адаптоген бар. Түсінікті. Тағы да бізге WhatsApp-тан сұрақтар келген екен. Менде остеохондроз, сколиоз, остеоартроз. Осы аурумен аурамын бір жылдан бері, дейді. Көп қорқамын, ауруыма асқынып өліп қаламын ба деп жазыпты енді. Жасым 33-те, дейді, құдай сақтасын. Енді емшекте балам бар, яғни омырауда баласы бар екен. Не істеймін, қорқынышымды қалай жоямын, дейді. Бұл жерде жаңағы остеохондрозды емдейтін міндетті түрде дәрігерге бар. Оны МРТ-ға түсіріп, остеохондроз ба, жоқ па, болмаса қай отделінде бар деген сияқты, оны міндетті түрде бірінші врачтан өту керек болады. Одан кейін қорқынышы, емізетін ана болғандықтан оның қорқынышы қазіргі ситуация мен әлемдегі ситуацияға байланысты да болуы мүмкін, иә, мен психолог ретінде айтатын болсам. Сосын кез келген әйел адам бала босанғаннан кейін өзі психикасы кішкене
қорқынышқа бейім болады, стресқа бейім болады, гормондардың әсерінен, өз сондайға бейімділеу болып келеді. Сондықтан міндетті түрде бірінші врачтарға барып, одан кейін невропатологқа қаралып, содан кейін дәрігер ханым айтып кеткендей, жаңағындай успокоительдер. Біз мысалға емізілу аналарға көбінесе магний B6 назначать етеді. Да, болады. Үлкен кісілерге, жаңа дәрі мәселесіне келетін, үлкен кісілерге көбінесе мен уже бауырымды отырғызып қоямын басқа деп. Сол үшін қашады дәріден, бірақ егер дәрігерлер айтқан болса, ол дәрілерді, әсіресе жаңа поддерживающий дәрілерді оны міндетті түрде қабылдау керек болады. Түсінікті. Тағы да бір хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Менің әпкем күйеуі қайтыс болып еді, соған бір подружкасынан еліктеп темекі шегіп кеткен. Соны екі жылда темекі тартып жүр. Темекіні қалай қойдырамын дейсіз ғой, иә сонда? Соны қалай қойдырамын. Жақсы, түсінікті. Біз жауап береміз сізге. Оның негізі бір адамға бір адамның жауапкершілік алу өте өзі қойғысы келеді екен жаңағы адамның, иә, бірақ қоя алмай жүр дейді, бізге қазір режиссер толықтырып айтып жатыр. Ол енді стрессті солай басуға өзі солай қолданатын шығар, енді ол мәселенен ол кісінің өзімен хабарласып сөйлесіп болғаннан кейін, сосын өзі егер өзі қаласа, адам өзі сол мәселені қолға алса, сонда ғана болатын нәрсе, біреу үшін жауапкершілік ала алмайды. Түсінікті. Сіз бұған не дейсіз? Бір нәрсемен жаңағы алмастыру керекті. Арт терапия дейді, өзінің хоббиін тауып алу керек ондай кісілер, жаңағы темекімен емес, арақпен емес, жаңағы басқа бір өзін сүйіп жасайтын, мысалы бисер біреу тоқу мүмкін, біреу жаңағы өрнек бірдеңке істеу мүмкін, біреу тігін тігу мүмкін, осындай бір өзі сүйіп істейтін бір ісімен шұғылданса, жаңағы темекі жайына қалады. Бұл арт терапия деп аталады. Арт терапия деген түрі де бар. Сурет салу мысалы, бір жақсы көріп істейтін ісімен шұғылданып кетсін. Сол жалғастырып кетсін, сонда темекі уже кетеді. Ол мәселе просто бұл кісі біреу үшін хабарласып тұр да, біреу үшін емес, ол кісі өзі хабарласып. Өзі ұялып тұрған шығар, әпкесіне хабарласып. Содан кейін алдындағы сұраққа айтып кетейінші. Иә, бұл пациентке ең негізгісі жаңағы түсініп алу керекті, бұл ауыр адам қайтыс болатындай диагноз емес. То есть омыртқаның остеохондрозы деді, иә. Соны түсіну керек. Менде де сондай бір пациент болды. Гипотиреоз болды. В общем, қалқанша безінде гормондар түсіп кеткен. Омырауында сәл өзгерістер болды. Вот до такой степени мнительный адам, өзі бүйтіп ауруына беріліп кеткен, мен өлем деп, менде бәрі жаман, осындай да түңіліп кететін адамдар болады. Төрт, бізде жаңағы мінездің төрт типін ажыратамыз ғой. Әр адам әрқалай айтып отыр ғой мына кісі. Әр адам әрқалай көтереді. Жаңағы өзімен болып жатқан жағдайды әрқалай көтереді, иә. Сол кісі, менде сол пациентка солай болмайтын бір диагнозға, гипотиреоз, ол мысалы қиын диагноз емес. Өзінің гормоны жетіспей ма, оны дәрімен толықтырамыз. Бір кірпіш түсіп қалды ма, сол кірпішті орнына қоя саламыз, болды. Одан ешкім өліп атқан жоқ. Соны түсіну керек. Остеохондроз тоже самое. Уақытылы оны емдесек, барлық рекомендацияларды сохранять етсек, ұстансақ, жаңағы одан өліп жатқан адам жоқ остеохондроздан. Соны ең біріншіден түсіндіру керек. Дәрігер оны сөйлесу керек адаммен, жаңағы оны миына соны құю керек. Уақытылы ем алып отырсаң, сенімен ештеңке болмайды, аман жүресің. Мына рекомендацияларды, емді барлығын алып отырсаң уақытылы деп болды. Бұл кісі бір жинап алған сияқты ғой, иә, өзі біраз өзі просто соған беріліп кеткен да, мен осы өмір сүре алмай қалатын шығармын, өліп қалатын шығармын. Бұл диагноз өлімге әкелмейтін диагноз. Психосоматикасына өте оңай нәрсе. Келетін болсақ жаңағы не өзінің шамасы келмейтін жүкті арқалау ғой остеохондроз. Мойын астерхан. Сонда өзі, мүмкін өзі шамасы келмейтін жүктің арқалап жүргеннен кейін оған стресс алып келіп жүрген шығар, оған қорқыныш алып келіп жүрген шығар, оның сопутствующий тоже себептері бар да. Сондықтан себептермен сосын жаңағы өзі ең бірінші міндетті түрде врачқа бару керек болады. Демек дәрігермен қатар сосын жаңағы оның қорқыныш есебінде қабылдау, оның бала кезден келе жатқан бір себебі болуы мүмкін. Бала кезден оны қабылдамауы мүмкін. Өзінің былай ғой, адам баласы өмірге мынандай кішкене каплядан алланың құдіретімен жаратылғаннан кейін ол әке мен шеше ол баланы мен перзентім өмірге келеді ғой деп сол түйіннен бастап қабылдаса, ол бала өмірге келгенде сүйіспеншілік көріп өссе, ол бала өскенде де сүйіспеншілік әке шешесінен көретін бүкіл жаңағы қорғанышты, бүкіл поддержканы көріп өскен бала болса, ол деген жаңағы қабылдауы да оңай болады. Өскен кезде сырттағы жаңағы болып жатқан негатив, стресс мәселесінің бәрін қабылдауы да оңай болады. А ол бала өзінің семьясында не деп айтамыз ғой жаңағы?
мейірім көрмеген. Жоқ, мейірім көрмегендігі де бар. Сосын нежеланный ребеноктар болады ғой, бір екінші баланың үстінен көтеріп қалған бала деген сияқты балалар, олар нежеланный ребенок деп есептеледі. Мысалы, біреу неміз жүріп екеуін көтеріп қойғанда, это не запланированный, не желанный ребенок деп есептеледі. Ұлдың орнына қыз күтіп, ұлдың орнына мен қыз күтіп жүрдім, қыздың орнына ұл күтіп жүрдім деген, ол уже бала ананың жатырында жатқан кезде оның уже санасына сондай, ол психика ол жаратылып келе жатыр ғой Алланың құдіретімен. Ол уже санасында солай сақталып қалады. Сол мәселе ол өзінің самооценкасына әсер етеді. Ол нәрсе оның ертеңгі өмірге бейімділігіне әсер етеді. Бәрі мәселе ол сол баланың ананың баланы қалай жетілдіргеніне, қалай оның өмірге құлшынысы, мейірімін бәрін соған байланысты болып келеді. Жақсы түсінікті. Тағы да телефон сұрағы бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз. Иә, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Орал қаласынан. Сұрағыңызды қоя қойыңыз. Мен емшекте 1 жас 8 айлық балам бар еді. Соны шығара алмай жүрмін. Солай келеді. Түнде де күндіз де соған таблетка дәріні ішіп жүріп сүтқа жататын дәріні. Сосын баламды емізуге де болады ма? Солай сүт қайта ма, қайтпай ма? Жоқ, сұрай беріңіз. Сіз уже сіз жаңағы если қалай айтуға болады, ойланып уже решать етсеңіз, омыраудан шығарам десеңіз, аяғына дейін шешімге келсеңіз, иә, аяғына дейін оны іске асыру керек. Емізіп жүріп дәрі ішу деген болмайды. Или былай, или былай. Түсінікті. Демек осылай жауап бере аламыз. Бала жылай береді деген оның себебін анықтау керек. Может, неврология бар балада, в первую очередь. Может, тоймай жүр. Иә, сол себептерді бірінші анықтауыңыз керексіз. Содан кейін егер де шығарам дейтін болсаңыз, уже дәрі ішіп, балаңызды енді үйрету керек та. Дәрі ішкен өте оңай, ол әйел адамға, иә, сүт кетіп қалады. Бір аптаның ішінде уже сүт азайып, иә, а бала уже бейімделмесе, ол жылаудың үстіне жылау болады. Оның тревожность үстіне тревога, мен анам менен кетіп қалды, анам мені жақсы көрмейді, анам мені жақсы көреді. Ол емшек деген мәселе балаға, ол бір жарым жасқа дейін негізгі оральный стадия деп айтамыз, ол успокоительный бала үшін. Ол успокоительный резко алсақ, бала үшін ол өте стресс болып табылады. Сондықтан бірінші ана өзінде состояниесін, тревожный состояниесі кетіріп жатыр. 1-8 деген ол өте үлкен возраст. Уже 1.5 жастан бастап, 1 жастан даже, уже 1 жастан асқан балаларды омыраудан шығару өте қиын. Негізінен 1 жастан асты ма, сразу уже бала тамақ іше бастаса, омыраудан шығарғандарыңыз дұрыс. Себебі 1.5-8 ай деген ол көп болып есептеледі. Бала ес жинап қалды уже, ес біледі. То есть содан кейін осындай каприздар көп болады. Омыраудан шығара алмаса, біреуге тапсырып, 2-3 күнге қалдырып, бұлай өзі шығара алмайтын болса, өздігінен көрінбей, в общем, пока по старинке ғой, солай істеу керек. Басқа амал жоқ. Телефон сұрағы бар екен. Сәлеметсіз бе? Иә, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Дәрігерге қаралдыңыз ба? Себептерін анықтап көрдіңіз ба? Иә, менде бәрі жақсы, мен дәрігерге жақсы қаралып тұрам. Түсінікті, жақсы. Бұл кісінің бұл мәселеде дәрігерге қаралып, егер себептерін таппаған болса, бронхиттің негізгі өкпеге байланысты мәселе, біреуге өкпесі бар деген мәселе, болмаса жан жағынан душит. Значит, мүмкін жұмысында бір қыспақ қалатын шығар, мүмкін жолдасынан қыспақ қалады, мүмкін енесі шығар. Енді ол кісінің өзімен жеке сөйлескеннен ол жауап болады. Сол үшін сондықтан сосын тағы не деді? Өкпе деді, сосын бронхит деді, сосын не деді? Стресстан шығармын деді. Қазіргі әйелдер былай ғой, біз бәріміз балаға да үлгеруіміз керек, заманның талабына сай баламызды қосымшаға да беріп үлгеруіміз керек, оны бас қатарынан қалдырмай киіндіруіміз керек. Сол мәселені біз деген алға қойып алғанымызда біздің өміріміз как не сияқты ғой, үлгеруіміз керек деп бәріне өз өзімізге планка қойып алғанбыз. Ол қазіргі заманның талабына сай, иә, сондықтан жүгіріс бар, бәріне үлгірсем, біреуден қалып қойсам, анау мені әңгіме қылады деген мәселелерден қашқан сайын ол мәселеде мүмкін бронхитке алып келуі мүмкін. Өйткені сіз өзіңіздің шамаңыз келмейтін нәрсені
Былай қарағанда шауып жүргенде анау барып өзінің жол, өзінің дыханиесін өзі басып атқандай болып тұр, өзінің шамасы келмейді, бірақ соған ұмтылады. Сол кезде де бронхит болуы мүмкін. Айжан ханымға сұрақ келген екен. Мен 2012 жылы бірінші баламды босандым дейді, сол баламды. Бір жылдан кейін омыраудан шығардым. Сол кезде сүт бездері қатып қалды дейді. Одан кейін 3 бала босанып қойдым дейді. Әр босанған сайын сол омырауым қатты ауырады және тамырлары қызарып ісіп кете береді дейді. Мамологтарға көріндім. Тек циф 3 салдырта береді. Ал түйін кетпей жатыр. Не істесем болады? Шымкент қаласынан дейді, есімін айтпапты. Он, скорее всего, цифтриаксон, ол мастит кезінде. То есть ол антибиотик, ол егерде қабыну, омырауда қабыну болған кезде ғана тағайындалу керек дәрі, е? Ал жаңағы түсіндіргені бойынша, ол лактостаз деген сүт қатуға ұқсап тұрды, түйін болып қалды, шодырайып ана тамырлар білініп тұрады, сәл қызарады, көлем ұлғаяды, сәл температура беруі мүмкін, бұл сүт қатуға ұқсап тұр. Білмеймін енді. Көрмегеннен кейін айту өте қиын. Бірақ бұндай кезде жаңағы, если сүт қату болатын болса, антибиотиксіз емделу керек та. Физиолечение бар. Өте жақсы. Физиолечение, то есть ультразвук деген методтары бар. Физиодәрігерге барсаңыз, жаңағы тағайындарып береді өзінің жағдайына қарай, қандай физиолечение қажет, то есть для рассасывания уплотнений. Жаңағы түйіндерді кетіру үшін, я разбивать ету үшін физиолечение алған дұрыс. Содан кейін егер де жаңағы мастит болатын болса, тогда антибиотики. Және де майздар бар, ол мамолог уже қарап болғаннан кейін тағайындау керек. Түсінікті. Тағы бір жаңағы алдыңғы сұраққа жауап кетейінші, жауап қайтарып кетейінші, иә. Ол трихолог дәрігерге бару керек та. Егер де мысалы гипотиреоз, кальцийдің жетіспеушілігі, анемия жоққа шығарылатын болса, көптеген басқа да себептер бар негізі. Терапевтке бару керек ең біріншіден. Жоққа шығарылатын болса, трихологқа бару керек. Трихолог уже дальше өзінің емін жүргізеді. Эффективно болады. Бізде бүгін сұрақ өте көп, мына жақта WhatsApp-тан да келіп жатыр. Тағы бір сұрақ, менің анализдерім жақсы шықты, менде депрессия дейді, ештеңеге зауқым жоқ, өмірге қызығушылығым кетіп қалды дейді. Психотерапевт дәрігерге барып, уже медикаментозное лечение керек. Депрессия деген өте жаман нәрсе. Бірақ ол медикаментозно емделеді, то есть дәрімен емделеді. Түсінікті. Сіз бұған не дейсіз? Тағы да сол психологқа барып. Тағы да, оның себептерін анықтау керек, оның не себепті ондай состояние. Ондай состояниеде өмір сүру қиын ғой адамға. Ешқандай ұмтылыс жоқ. Бір орнынан тұрғысы келмейді. Көп адамдар қараңғы бөлмеде жата береді депрессия деген нәрсе. Осы кісілерді бір орнынан тұрғызатындай етіп өзіңіз кеңесіңізді айтып жіберсеңіз. Неге осылар? Мынандай нәрседен орнынан тұрып кететін деген ондай жағдай жоқ. Ол ондай қарапайым, міне отыр да сұрағын қойып отыр, иә. Бұл кісіге мысалға біраз болған осындай жағдайда жүргеніне. Неге адамдар дереу шешім қабылдамайды? Неге өмірін өзгертуге тырыспайды? Өйткені ол депрессияға да солай түсті ғой. Ол депрессияға жайдан жай түскен жоқ. Оны қайтадан ана депрессиядан тұрғызу үшін поэтапно отырғызу керек. Сен депрессиядан шыға саласың, болды сен шық деген волшебный палочка жоқ. Ол депрессияға да жайдан жай түскен жоқ. Ол бір какой-то себептермен сол мәселеге келді. Уже түбіне жеткен кезде ол уже жаңағы көрпе жамылған құсап, кейбіреу депрессиядан біреулер ұйықтап қалады. Сондай өз-өзіне солай көмек береді. Өйткені жан жақтағы болып жатқан жаңағы сыртқы болып жатқан факторларды қарағысы келмейді. Сондай кезде өзі қашады ана мәселеден. Сол сияқты оны орнынан тұрғызу үшін поэтапно жаңағы айтып кеткендей, мен бір психологтарды айта бергендей болдым, бірақ депрессияның мәселесі, стрестің мәселесі, ол себебін тауып, сол мәселеден былай ақырындап суырып алу ол адамды. Сондай болып табылады. Көрермендеріміздің 2-3 сұрапты, психолог апаймен қалай хабарласуға болады деп. Сіз Инстаграмда, әлеуметтік желіде барсыз, иә? Айтып кетсеңіз, Алияш Есенмұрат, психолог. Сол мекенжай арқылы тауып аласыздар, осы кісінің жекесіне жазсаңыз болады. Тағы бір сұрақ. Талғары қаласы, есімім Мөлдір, менде диффузный токсический зоб дейді. Гормональ нарушение, панический атака болады дейді. Я тағы сол паникалық атакаға келіп тіреледі ғой. Жалпы бұл не нәрсе, паникалық атака деген? Жаңа мен айтып кеттім ғой, панический атака деген бір ғана диагнозы жоқ оның ішінде. Ол ентікпе болуы мүмкін, ол одышка болуы мүмкін, ол жүрек көтеріліп кетуі мүмкін, ол УЗИ-ға барып түседі, жүрегі нормально, ЭКГ-ға түседі, жүрегі нормально. Зобқа барады, тамағы қысылады да, зобтың нелер сияқты. Даже бывает случай, что прединфарктный случайлар болады. А оның бәрі түбіне келгенде паническая атака. Мен өзімді айтып кетейінші, менде мысалға паническая атака болған. Мен психосоматикаға келген себебім, менде паническая атака болған өзімде. Сіз қалай шықтыңыз? Мен қалай шыққанда, мен оның паническая атака екенін мен өзімде білмеймін. Осыдан 9 жыл бұрын.
жаңағы симптомдар менде өлімнен қорқам, мен далаға шығуға қорқам, менде адышка, мен УЗИ-ға түсемін, мен ЭКГ-ға түсемін, барлық анализдерім жаңағы щитовидный гормондарға тапсырам, УЗИ сердце өтем, бәрін өтем, бірақ бәрі жақсы, мен даже бір рет ЭКГ-ға өткен кезде менде прединфанктілі состояние болып тұр, бірақ ондай состояние емес, мен ол барып психологиялық состоянием дұрыс болмай тұр, былай айтқан кезде. Сол мәселемен мен өзім психологқа барып, мен психологияға келу себебім негізі сол паническая атака болған. Оны бір жасағаннан бір нәрсе жаңаға айтып кеткенде, бір аймен, бір жарым аймен біткен жоқ, мен бір жарым жылдай. Көп уақыт кетті. Иә, сондай уақыт кетірдім. Өзім де іздендім, психологқа да бардым, психологияға келу себебім де сол деп үнемі айтам. Ол деген себептерін табу арқылы өзіңізді. Сосын бір айтып кететін, егер сізде паническая атака любой кезде қозып кетуі мүмкін. Любой кезде сіз қонақта отырсыз, өзіңізбен өзіңіз, сіз денеңізді басқара алмай қаласыз, сізде діріл пайда болуы мүмкін. Сіз қай жерде отырғаныңыз білмей қалуыңыз мүмкін. Иә, паническая атакада көп адамдар сондай. Сондай кезде бір техника айта кетейінші, осы жерде көп адамдарға. Міне, мысалға, алдыңызда бір какой-то предмет тұр, бір мысалға, міне, стакан деп айтайық. Сізге здесь и сейчас состояние түсу керек болады ол үшін. Потому что сіз уже өз өзіңіз жоғалтып атысыз, паническая атака деген, өз ата айтып тұрғанда, атаковать етіп жатыр, сіздің органдарыңыз уже былай шығайын деп тұр бар жағынан. Бүйректер қысып жатыр, жүрек атқылап тұр, мына жақтан аузыңыздан шығайын деп тұр, құлағыңыз шулап жатыр, басыңыз ауырып жатыр. Вот соның бәрі қозады паническая атакада. Сондай кезде отырасыз, алдыңызда бір предмет тауып аласыз, міне стакан. Ол міне стакан, ол стакан қырлы стакан, ол стаканның мынандай узорлары бар, ішінде су бар екен, мөлдір су бар екен деген сияқты, здесь и сейчас состояние түсесіз. Сонда кішкене жаңағы паническая атакада өзіңізді алып, осы күйіңізге кішкене басасыз өзіңізді. Бір первый помощь сол оның. Түсінікті, Алеш ханым, біздің де бағдарламамыз соңына таяп келе жатыр. Түсінгенім бойынша бұл тақырыпты бір эфирге сыйғызу мүмкін емес екен, бірақ сонда да болсын, Айжан ханым, өзіңіздің қорытынды сөзіңізді естісек, бүгінгі біздің көрермендерге тақырыпқа байланысты қандай кеңес айтасыз? Өмір біреу ғана, иә? Бізде бірақ рет өмір сүреміз. Сондықтан да кез келген бір күйзеліске ұшырамаңыздар. Өздеріңізді қолға ұстауды үйреніңіздер. Кез келген бір күнделікті бір қарбалас өмірде белгілі бір жағдайлар туындап жатады, иә? Бұл болмайтын нәрсеге жаңағы өздеріңіздің жүйкелеріңізді тоздырмаңыздар. Иә? Өтіп кетіңіздер, одан жоғары болыңыздар. Сонда денсаулықтарыңыз мықты болады. Рахмет, Алияш ханым, Айжан ханым, осындай сіздер сияқты қазақтың білікті, білімді қыздары халықтың денсаулық жөнінен сауатын арттырып, я, осыған үлес қосып жүрсіздер, бекіте беріңіздер, бүгінгі эфирге келіп, білімдеріңізбен бөліскеніңізге көп алғысымызды айтамыз. Енді біздің бүгінгі көрермендерде өзінің өмірін, денсаулығын күтудің тағы бір жолын, әдісін, я, психосоматика тақырыбымен танысып, біліп қалды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, біз бұл тақырыпқа алдағы уақытта қайтадан оралуымыз мүмкін. Келесі аптаға дейін біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.